Қоңыр үнімен тыңдармандарының жүрегінен ерекше орын алған Ақбота Керімбекованың шығармашылығы бәсеңдеген емес. Репертуарын үнемі жаңа әнімен толықтырып жүретін өнер иесі жеке кешіне дайындықты бастап кеткен. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Осыдан 2 жыл бұрын өнер әлемінің келі қарашаңырағы Республика сарайында күзгі әуен атты жеке кешін өткізген Ақбота Керімбекова тыңдармандарымен қайта жүздесіп әуезді әндерін тарту етпек. Кезекті концерт бұрынғы кештерден өзгеше болмақ. Жеке концертімде өзімнің дуэт емес, дуэттен бұрын өзімнің ішімнен жан дүниемен шыққан дүниелерді көрсеткім келеді. Арасында дуэттерде болмайды емес болады. Бірақ енді арнайы бір дуэт концерт деп айта алмаймын. Құдай қаласа, дуэт ұсынып жатқан әншілер өте көп. Өзім жеке шығармашылық кешімдегі дүние ол шынайы өзімнің жүрегімдегі шыққан әндер орындалды. Ақбота ханым жиі концерттерге шығып, телеарналар арқылы өзін жарнамалағанды ұнатпайды. Сапасыз әнге де бейнебаян таспалағанды жөн санамайды екен. Жалпы менің табиғатым көп шыға бере ұната бермеймін. Орнымен халықты сағындырып. Енді менің негізгі мамандығым әнші ғой. Әнші болғандықтан мен көбіне әнге мән беремін. Жаңағыдай киімге, басқа неге емес. Дұрыс қой, әдемі болып жүруіміз парызымыз дегенмен де менің жалпы бірінші орындағы тұратын нәрсем ол сапалы, жақсы ән шығару. Енді Ақбота Керімбекова шәкірт тәрбиелеуді қолға алмақ. Бүгінде ол жас таланттарға ақыл кеңесін айтып, тәжірибесімен бөлісіп жүр. Осы сахнаға шалмай жүрген бізде ауылдарда мысалға сырт жақтарда әнші қыздар, жігіттер өте көп шалмай жүрген. Құдай қалса, сондай жастарды қолға алсам деген менің арманым бар. Онда ол да енді болашақтың еншісінде, Құдай қаласа, оған да жетерім деген ойдамын. Жас өнерпаздарды бәйгеге қосып, шоу-бизнеске жаңа есімді шығарып жатсам да продюсер атанбай, ұстаз деген ол есімді сақтап қаламын дейді өнер иесі. Енді продюсер деп айтпай қойын, бірақ дегенмен де менің ниетім кішкене болса көмек беріп жіберу, қанаттандыру деген сияқты ниет. Ал енді мен продюсер боламын, ойбай қырам жоям деп, бұл менің табиғатымдағы нәрсе емес, бірақ көмектесу. Менің жалпы мақсатымда осы. Әйтеуір қолыман келгенше жақсы талантты әншілер болса, әйтеуір сахнаға шығарып ары қарай, тұсауын кесіп ары қарай жіберу. Ендеше қолға алған игі бастамаңыз жүзеге асып, жеке шығармашылық концертіңіз жоғары деңгейде өтсін деп тілейміз. Ұлжан Айнақұлова, Сержан Мелдахан, Хедлайнер.